Саламатсыздар құрметті көрермендер. Бүгін біз оптика бөлімін бастағалы жатырмыз. Оптика деген ол физиканың жарықтың таралуын және жарықтың табиғатын зерттейтін бөліміміз. Оптика бөлімі негізінен үшке бөлінеді. Геометриялық оптика, толқындық оптика және кванттық оптика деп бөлеміз. Енді бүгін біз осы геометриялық оптиканы қарастырамыз. Геометриялық оптика дегеніміз жарықтың таралуын зерттейтін бөлім екен. Жарық қалай тарайды, қалай қозғалады, соны зерттейміз. Геометриялық оптиканың негізгі 4 заңы бар. Бірінші заңы жарықтың түзу сызықты таралу заңы. Ол жарық біртекті ортада түзу сызық бойымен қозғалады деген тұжырымға келеміз. Осы жарықтың түзу таралу заңына байланысты мысалдар көлеңкенің пайда болуы, немесе айдың тұтылуы, күннің тұтылуы деген сияқты құбылыстар бізде жарықтың түзу таралу заңын көрсетеді екен. Мысалы, көлеңке дегеніміз қалай пайда болады? Мысалы, мына жерде қандай да бір жарық көзін аламыз. Мына жақта экран тұрса, осы жарық көзінен сәулелер жан-жаққа барлық бағытта тарайды. Егер біз осы жарық көзінің алдына қандай да бір нәрсені қойып қойсақ, мысалы, мына бөгетті алайық, мысалы, қалыңдау, мөлдір емес нәрсе, жарық сәулесі мына нәрсеге келген кезде осыдан ары қарай өте алмай қалып қояды екен. Сонда жарық сәулесінің ең шеткі баратын нүктесі мына жер болып есептеледі, және де мына жақ болып есептеледі. Кішкене қисайып кетті. Мына шетінен, мынаның ең шетінен мына жаққа түседі. Ал демек, мына аймақ бізде көлеңке аймақ деп аталады екен. Сонда көлеңке дегеніміз не? Көлеңке дегеніміз жарық сәулесінің түспейтін аймағын айтады екен. Жарық энергиясы мүлдем түспейтін аймақ. Жарықтың сәулесі жарық мына жаққа келеді дағыны ары қарай өте алмай қалып қояды екен. Осы аймақты біз көлеңке деп атайды екенбіз. Көлеңкенің екі түрі болады. Толық көлеңке және ала көлеңке деп екіге бөледі екенбіз. Мысалы, мына көлеңке біздің жайда толық көлеңке өстеледі. Оған ешқандай жарық сәулесі түспейді. Ала көлеңке болу үшін не істеу керек? Ала көлеңке болу үшін, мысалы, екі түрлі жарық көзін алайық. Мына жақтан экранды сызып алайық. Енді осы екі жарық көзінен алдына мына нәрсені сызайық. Мысалы, мынандай бір бөгет, кедергі. Ішін сызып қояйық, толтырып. Мына жарық көзінен шыққан жарықтар мына жақта қандай көлеңке түсіреді екен көрейік. Мысалы, мынадан ең шеткі нүктесі мына жаққа түседі. Мына жақтың бәрі жарықталған аймақ. Мына жақта көлеңкесі түседі қазір. Мысалы, былай, мына жаққа келіп түсті. Мына жер, мына жарық көзінен келген сәулелер мына жерден өте алмайды екен. Мына жер көлеңке. Екінші жарық көзі ол мына жаққа түсе алады, және мына жақтан өте алады, мына жақтың бәрін жарқырата алады, мына жарық көзі де, мына жаққа сәулелерін түсіре алады екен. Мына жақ жарық аймақ. Сол сияқты мына жақта бізде жарық аймақ болып есептеледі, ал мына аймақ бізде толық көлеңкенің түсетін аймақ екен. Мына жақтың барлығы бізде толық көлеңке түседі екен. Ешқандай жарық сәулесі осы мына аймаққа түсе алмайды екен. Мына жер толық көлеңке. Ал мына аймаққа мына жарық көзінің сәулесі түспегендіктен, және де мына жарық көзінің сәулелері түскендіктен, мына аймақ ала көлеңке деп аталады екен. Сонда қандай да жарық көзінен шыққан сәулелер түспейді, қандай да жарық көзінен шыққан сәулелер түседі. Сол үшін бұлар ала көлеңке, мына бізде толық көлеңке деп аталады екен. Енді ары қарай геометриялық оптиканың негізгі екінші заңы жарықтың тәуелсіз таралу заңы екен. Бір жарық көзі екінші жарық көзімен шыққан сәулелер бір-бірімен кездесетін болса, олар бір-бірінің одан әрі қарай таралуына ешқандай кедергі жасамайды екен. Екі сәуле өз жолымен өтіп кете береді екен. Екеуі де жолығып қалса, кездесіп қалса. Осы бізде екінші заңымыз. Ары қарай үшінші заңымыз бізде жарықтың шағылу заңы. Жарықтың шағылу заңы қандай да бір бетке түскен сәуле, және де одан шағылған сәуле, және сол бетке жарықтың түскен жерінен тұрғызылған нормаль сонда перпендикуляр деген сөз, үшеуі бір жазықта жатады екен. Осы бізде жарықтың шағылу заңы болып есептеледі екен. Оны қазір сызып көрейік. Қандай да бір бет, осы бетке мысалы мына жарық сәулесі түсті дейік.
жарық сәулесінің түскен нүктесінен мына айнаға мысалы қандай да бір жазық бетке перпендикуляр жүргіземіз, оның атын нормаль деп атайды екенбіз. Бұл ойша тұрғызылған перпендикуляр. Енді қандай бұрышпен түсті десе, о түсу бұрышымыз мына альфа деп мына бұрышты белгілейміз. Мына бұрыш емес, мына бұрышты белгілейміз. Сонда жарық сәулесі қандай да айнаға түсті, түскен нүктесінен біз перпендикуляр тұрғызамыз, оның атын нормаль дейміз. Сол нормальмен түскен сәуленің арасындағы бұрышты біз түсу бұрышы деп атайды екенбіз. Және альфа деп белгілеп қояйық. Енді ол қандай бұрышпен түссе, дәл сондай бұрышпен шағылады екен. Бұл бұрышты біз мысалы бета деп белгілей салсақ, демек түсу бұрышымыз бен шағылу бұрышымыз бір-біріне тең деп айтсақ болады екен. Енді ары қарай жарық сәулелерінің түскен беттерін екіге бөлуімізге болады. Айналық бет деп және шашыранды бет деп айтуымызға болады. Шашыранды бетті кейде диффузиялық бет деп айтамыз. Айналық бет дегеніміз мысалы өзіне параллель келіп түскен сәулелер, мысалы үш сәуле бір-біріне параллель, айнаның бетіне түскен болса тегіс, мысалы үшеуі де өзара параллель қайтадан шағылады екен, мысалы қайтадан былай шағылып кетеді екен. Осы бетті біз айналық бет деп айтсақ болады. Оған мысалы кәдімгі өзіміздің күнде қарап жүрген айнамыз, теп-тегіс жылтыр өңделген, артында жаңағы күміспен жасалынған шынымыз көп сәулені бәрін шағылдырады. Не болмаса жылтыр металдардың беттері, мысалы қаңылтыр солардың беттері мысалы жылтырап келеді. Осы беттерді біз айналық бет деп айтамыз. Айналық бетке түскен сәулелердің барлығы көп бөлігі былайша айтқанда кері қарай шағылады екен. Және де барлығы бір-біріне параллель өтеді. Мысалы тегіс айна болса. Ал енді бізде шашыранды бет дегеніміз, мысалы қағаздың бетін микроскоппен қарайтын болсақ, ол неше түрлі кедір-бұдыр болып тұрады екен. Мысалы былай неше түрлі, мысалы мынау тегіс сияқты көрінгенмен, мысалы теп-тегіс қағаздың бет сияқты көрінген. Микроскоппен қарасақ, ол осындай тау сияқты көрінеді екен. Енді осыған жаңағы параллель сәулелер түсірсек, мысалы кез келген жерге түсіре салайық. Мынадан түскен сәуле, былай қарай шағылсын. Мынадан түскен сәуле, былай қарай, мынадан түскен сәуле, былай қарай шағылды. Әрқайсысы әр жаққа шашырап кетеді екен. Осы бетті біз шашыранды бет немесе диффузиялық бет деп атайды екенбіз. Енді шағылу заңына байланысты не айтып кетуге болады. Егер біз мына түсу бұрышын 2 есе арттырсақ, шағылған бұрышты мысалы 2 есе артады. Или түсу бұрышын мысалы 10 градусқа арттырдық десек, шағылған сәуле де 10 градусқа артады. Қандай бұрышпен түседі, сондай бұрышпен шағылады. Енді ары қарай негізгі 4-ші заңымызға оралсақ, ол бізде жарықтың сыну заңы деп аталады екен. Түскен сәуле, сынған сәуле және түскен сәуленің түсу нүктесінен тұрғызылған перпендикуляр үшеуі бір жарыста жатады дейміз. Енді қазір соның суретін сызайық. Мынаны өшіріп тастайын мен. Енді бүйтейік. Мысалы мынау екі орта, мына ортаның аты мысалы ауа, мынау бізде су болсын, жарық ауадан суға қарай өтіп келе жатсын. Мысалы біз судың астында отырып та судың бетінен нәрселерді көре аламыз, себебі судың бетінен ауадан келген жарық сәулелері ол суға қарай өтеді екен. Соның арқасында. Енді бірден нормаль сызып қояйық, міне перпендикуляр бойынша тұрғызылған. Ауадан қандай да бір қисып кетті. Ауадан қандай да бір бұрышпен жарық сәулесі түссін. Ол бұрыш бізде альфаға тең. Жарық сәулесі түседі, ол былай қарай қазір бізде шағылады, мысалы шағылу бұрышында сызып қоя салайық. Мысалы мынау бұрыш бізде бета. Және де сәуленің жартысы шағылады, жартысы ары қарай суға қарай өтеді. Бірақ жарық сәулесі бір ортадан екінші бір ортаға өтсе, ауадан суға өтсе, онда оның бағыты өзгереді екен. Осы құбылысты біз сыну деп атайды екенбіз. Сонда сынған бұрышты біз гамма деп білеміз. Түскен сәуле, шағылған сәуле, мынау сынған сәуле. Түскен сәуле, шағылған сәуле, және сынған сәуле. Мынау түсу бұрышымыз, мына альфа, нормальмен аламыз. Шағылу бұрышымыз, мынау бізде сыну бұрышымыз. Енді жаңа айттық, түскен сәуле,
сынған сәуле және олардың ортасына су нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр осы үшеуі бір жазықта жатады екен. Осы бізде жарықтың сыну заңы. Және де түскен сәуленің синусын мына сынған сәуленің синусына бөлсек, онда біз осы екі орта үшін ортаның сыну көрсеткіші деген шаманы алады екенбіз. Сонда егер біз қандай бұрышпен сәулені түсірсек те, сыну бұрышын есептеп алып, сол екі сәуленің бұрыштарының түскен сәуленің альфа бұрышының синусын гамма бұрышының синусына бөлсек, әрдайым бір тұрақты сан алады екенбіз. Егер біз мына бұрышты кішкене азайтсақ, азайттық деген сөз, мысалы 0, былай қарай 90, 0-ден 90-ға қарай кетіп барды ма? Мысалы 60 градус болып тұрса, 45-пен түсірсек, мына бұрыш одан да азая бастайды екен. Бұл да кішкене азая бастайды. Егер біз мына бұрышты кішкене арттырсақ, онда мына бұрыш та кішкене арта бастайды екен. Бірақ олардың қатынасы әрдайым андай тұрақты күйінде қалады екен. Осы n деген шаманы біз ортаның сыну көрсеткіші деп атайды екенбіз. n сыну көрсеткіші. n сыну көрсеткіші. Енді екі ортаның салыстырмалы сыну көрсеткіші деп, мысалы, мынау бірінші орта болса, бірінші ортаның сыну көрсеткіші, мысалы, ауаныкі 1-ге тең, судыкі, мысалы, 1,33-ге тең. Салыстырмалы сыну көрсеткіші деп, n1-ден 2-ге өткен кезде, n2-ні n1-ге бөлгенге тең шаманы айтады екенбіз. Мынау бізде салыстырмалы сыну көрсеткіші аталады. Сонда сәуле бірінші ортадан екінші ортаға өтсе, екінші ортаның сыну көрсеткішін бірінші ортаның сыну көрсеткіші бөлуге тең шаманы салыстырмалы сыну көрсеткіші. Ал енді абсолют сыну көрсеткіші деген нәрсе бар бізде. Абсолют сыну көрсеткіші n тең болады, с бөлінген v деген формуламен анықталады екен. Бұның мағынасы неде? Мына формуланың мағынасы с дегеніміз бізде жарықтың вакуумдегі жылдамдығы, ол 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр бөлінген секундқа тең. Бұл бізде жарықтың ең шекті жылдамдығы. Жарық ең үлкен жылдамдықпен осы вакуумде ғана қозғалады. Бұдан үлкен жылдамдығы жоқ дейміз. Ал n деп қарастырып отқан сыну көрсеткішіміз, егер осы жарық вакуумнен мысалы басқа бір ортаға өтетін болса, онда ол жылдамдығын азайтады екен. Демек, жарық кішкене баяулайды екен жылдамдығы. Сол қанша есе азаятын көрсететін шаманы біз ортаның абсолют сыну көрсеткіші деп атайды екенбіз, n. Сонда n вакуумдегі жарықтың вакуумның сыну көрсеткіші бізде 1-ге тең. Мысалы ауа. Мысалы мен ана жерде ауаныкінде 1-ге тең деп алып, негізі ауаныкі мысалы 1,0003-ге тең. Былайша айтқан кезде жоқтап алғанда біз ауаның сыну көрсеткішін сол 1 деп ала беруге болады. Жарықтың жылдамдығы ауада білінер-білінбес өте аз қандай шамаға ғана азаяды екен. Ал мысалы жаңағы біздің суымызда 1,33 екен сыну көрсеткіш. Ол деген сөз жарықтың жылдамдығы суға өткен кезде 1,33 есе азаяды екен. Вакуумде оның жылдамдығы мынау 3,8, біздің суда 1,33 есе азаяды. Сонда мына ортада жарықтың жылдамдығы 3,8 дәрежесі, мына ортада одан 1,33 есе азғантай. Сонда екі орта үшін салыстырмалы сыну көрсеткішін тап десе, екінші ортаның сыну көрсеткішін бірінші ортаның сыну көрсеткішіне бөлуіміз керек екен. Сол кезде мына n-ді табамыз, ары қарай бұл n-ді апарып мында қояды екенбіз, ары қарай есеп шығарып кете береміз, егер қандай бұрышпен сынады деп сұрап жатса. Не болмаса, мына екі формуланы бір-біріне теңестірсек, n2 бөлінген n1 тең синус альфа бөлінген синус гамма деп жазуымызға болады екен. Ал енді ары қарай екі орта үшін жылдамдығымен беріп қойған болса, n тең v1 бөлінген v2, v1 бізде мысалы бірінші ортадағы жылдамдығы, v2 екінші ортадағы жылдамдығы, мысалы ауадағы жылдамдығы судағы жылдамдығына бөлсек те, біз екі орта үшін салыстырмалы сыну көрсеткішін алып кетеміз. Ауадағы жылдамдығы 3,8 дәрежесі тең, судағысы одан азғантай, мынаны бөлсек, сол 1,33 шығу керек екен бізде. Енді v1-ді v2-ге бөлгеніміз, сонда бізде n2-ні n1-ге бөлінген тең болып шыға керек екен. Сонда n2 бөлінген n1 тең v1 бөлінген v2 деп алсақ болады екен. Есеп шығарғанда осы формуланы пайдалана беруге болады.
Және де жарық бізде электромагниттік толқын болғандықтан, электромагниттік толқынның енді толқын ұзындығы бар, жылдамдығы бар, жиілігі бар. Енді кез келген толқын бір ортадан екінші ортаға өткен кезде оның жиілігі өзгермейді, жиілігі тұрақты болады. Бірақ жылдамдық бізде азайып жатыр, мысалы ауадан суға өткен кезде. Егер жылдамдық азайатын болса, сәйкесінше толқын ұзындығы да азаю керек. Сонда мына формуланы ары қарай былай жасақ болады екен. N тең лямбда 1 бөлінген лямбда 2. Егер толқын ұзындығы арқылы есеп шығару керек болып жатса, мына формула. Мысалы, вакуумдегі толқын ұзындығы, мынау ортадағы толқын ұзындығы. Не болмаса, біреу ауа, біреу вакуум, су демесе, екеуі мүлдем екі түрлі орталар болып жатса, онда N2 бөлінген N1 тең лямбда 1 бөлінген лямбда 2 деген пропорцияны пайдалансақ болады. Тура мынау сияқты. Осымен жарықтың сыну заңы аяқталдық. Енді қалған тақырып бізде жарықтың толық шағылу заңы. Соны қарастырайық. Тақтаны бір өшірейін мен. Толық шағылу заңы. Бүйтейік. Жаңа мына жерде ауа, мына жерде су дедік. Нормальды бірден жүріс қой. Ауадан суға жаңа жарық осылай түскен, ол былай қарай сіңған. Егер екі ортаның n-і бірдей болса, ол түзу өтіп кете беретін еді. Бірақ ауаның судікі көп. Енді бүйтейік. Егер біз керісінше мына судан қандай да бір жарықты ауаға қарай шығарамыз, мысалы мен қолымда маркер лазер деп ойласақ, лазерден қандай да бір сәуле шықса, судан осылай қарай түсірсем, бұл сәуле былай барады екен, ауаға қайтадан былай қарай өтеді екен. Егер мына сәуле мысалы ауадан суға өтсе, ол да дәл осылай. Былайша айтқан кезде айырмашылық жоқ. Сәуле былай өте ма, әлде былай өте ма? Енді бүйтейік. Мысалы, судан ауаға қарай өтіп келе жатыр сәулеміз. Мынау бізде альфа, түсу бұрышымыз, енді судан ауаға. Мынау бізде енді гамма болып тұр енді. Мынау орта бізде бірінші орта болып тұр ғой, түскен сәуле. Мынау сынып өткен орта бізде екінші орта. Мысалы, ауаның ені 1-ге тең, мына судікі 1,3-ге тең деп жазып қояды. Енді бүйтеміз. Толық шағылу деген қалай орындалады? Толық шағылу оптикалық тығыз ортадан оптикалық тығыздығы аз ортаға өткен кезде байқалады екен. Оптикалық тығыздығы көп орта деп нені айтамыз? Оптикалық тығыздық деген ол неге байланысты? Егер қай ортаның сыну көрсеткіші көп болса, біріншісі мысалы екінші көп болса, сол ортаны біз оптикалық тығыздығы көп орта деп айтамыз. Мысалы, су мен ауаны салыстырсақ, су оптикалық тығыздығы көбірек орта болады екен ауаға қарағанда. Енді біз білеміз, синус альфа бөлінген синус гамма. Біз енді жаңа мысалға қарағанда осындағы керісінше жазып жатырмыз. Мынау бізде түсу, мынау бізде сыну. Түскен сәуленің синусын, сынған сәуленің синусына бөлсек, онда біз нені аламыз? Түскен сынған ортаның n-ін түскен сәуленің n-на бөлуіміз керек болады. Ал енді мынандай жағдай. Егер біз мына түсу бұрышын кішкене арттырсақ, сәулені былай түсірсек, сынған бұрыш та артады. Бұл бұрышты одан да арттырсақ, сынған бұрыш одан да артады. Егер біз мына бұрышты қандай да бір альфа нолевой бұрышқа дейін алып келсек, мысалы, былай түсірсек, мысалы, мына бұрыш бізде альфа нолевой болса, сол кезде мына сыну бұрышымыз бізде ровно 90 градусқа тең болса, мысалы, былай қарай өтетін болса, осы құбылысты біз толық шағылу деп атайды. Сәуле былай келеді тағаны, былай 90 градуспен ауа мен судың шекарасын бойлап кетіп бара жатқан құбылысты біз толық шағылу деп атайды екенбіз. Оның себебі ешқандай сәуле ары қарай сынып өтіп жатқан жоқ. Барлығы ауаға қарай ешкім өтіп жатқан жоқ, барлығы судың бойымен, әйтеуір судың жағасында су жақ бетке қарай кетіп бара жатыр екен дейміз. Егер біз мына бұрышты бұдан да қатты арттыратын болсақ,
бұл сәуле былай барады да, былай қарай толығымен барлығы кері қарай суға қарай шағылады екен. Ары қарай ауаға қарай ешқандай сәуле өтпейді екен. Осы толық шағылдырудың шекті бұрышы альфа нолевойды қазір қалай табамыз? Мысалы, мына формуладан синус, енді мынау бізде альфа нолевой бөлінген синус гамма. Мынау бізде гамма қазір 90 градус болып тұр ғой. Синус 90 градус санайды, оның бірге тең болады n2. n2-нің рөліне мысалы бізде 1 тұр, өйткені ауаның n-і 1-ге тең. Не болмаса бірден жазайын, n2 дей берейін, мысалы n2, оларыңқы бізде n1. Сонда синус альфа нолевой тең n2 бөлінген n1 болады. Бұл формуланы қай уақытта болады? Егер екі ортаның сыну көрсештері әртүрлі мәнде болса. Сонда мына n азды n көпке бөлуіміз керек. Ал енді біздің жағдайда мынау бізде ауаның n-і бізде 1-ге тең, 1-ді біз бөле саламыз n1-ге. n1 мысалы судың сыну көрсеткіші. Осы формула бізде толық шағылудың формуласы деп аталады екен. Енді ары қарай келесі бір тақырыбымыз бізде линзалар. Сол линзалар тақырыбын қазір зерттейтін боламыз. Тақтаны бір өшірейін. Линзалар дегеніміз не? Линзалар дегеніміз екі жағы сфералық бетпен шектелген мөлдір денені айтады екенбіз. Мысалы, мынау қандай да бір сфера, шар мысалы, қандай да бір шар. Мұнда екінші шар тізам, бұл екі шар бірімен мысалы қиылсын. Мұнда екінші шар қалай сам? Мынау екінші шар. Екеуі мұна жерде қиылысты. Осы екеуінің қиылысқанынан пайда болған мынандай бір фигураны, осындай бір фигура жасайтындай бір қалыпты алып алсақ, және соның ішіне мысалы мөлдір болатындай мысалы шыныны әкеліп құятын болсақ, өте мөлдір, не болмаса қандай да осындай мөлдір ыдысқа суды құйсақ та бола береді мысалы. Оны біз линза деп атайды екенбіз. Мысалы линза дегеніміз екі жағы сфералық бетпен шектелген. Мысалы, осындай қалыпта біз мына линзаны жасап алдық. Мысалы, артық жағын қазір өшіріп тастайық. Мына артық керек емес жағын мысалы өшіріп тастайық. Так. Болды. Мына нәрсені біз линза деп айтамыз. Егер біз шыныны дәл осындай формада құйып жасап алатын болсақ, ол бізде линзаның рөлін атқарады. Сонда мына беті сфераның бір қандай да бір доғасы, мына бет сфераның қандай да бір доғасы, былайша шеңбердің доғасы мысалы. Осы бізде линза деп аталады екен. Енді линзаның тағы да мынандай түрі болуы мүмкін. Тағы да екі сфералық бет, бірақ бұлар бұл жолы қиылыспайды. Бір-бірінен сәл алыстау тұр. Енді осы екеуінің ортасынан қандай да бір осындай бір фигураны шығатындай қылып жасап алсақ, мынау да линза болып есептеледі екен. Мысалы, мөлдір шыныны дәл осындай формада құйып алатын болсақ, мынау да бізде линза болып есептеледі екен. Сонда бізде линзаның екі түрі пайда болады. Біреуі мынандай, екіншісі мынандай. Так, мына линзаның атын біз дөңес деп атайды екенбіз. Дөңес линза. Мына линзаның атын біз ойыс деп атайды екенбіз. Ойыс линза. Дөңес линза дегеніміз, былайша айтқан кезде, екеуін қалай жатамыз. Дөңес линзаның ортасы шетінен қалыңырақ болады. Ал ойыс линзаның ортасы шетінен жұқарақ болады. Өздерін аттары айтып тұр былайша. Енді дөңес линзаның мынандай түрлері бар. Мысалы, мынау бізде қос дөңес деп аталады. Немесе екі жақты дөңес деп аталады. Сонда мына жағы да дөңес, мына жағы да дөңес. Сонда қос дөңес. Қос дөңес. Бір жағы теп-тегіс, екінші жағы дөңес болып келетін бар. Бұны біз жазық дөңес деп айтамыз. Үшінші мынандай түрі бар. Ойыс, бірақ ортасы қалың бәрібір. Ойыс дөңес. Ойыс дөңес линзалар. Үшеуі де дөңес линза. Және де есеп шығарып жатқан кезде, қандай да бір суретін кескінін салып жатқан кезде, линзалардың
осылай сызып жатпай-ақ бірден шартты белгісін сызып кеткен біз үшін қолайлы болуы мүмкін. Сол үшін біз дөңес линзаларды былай беліп қояды екенбіз. Ал енді ойыс линзалары керек. Мынау бізде қос ойыс деп аталады. Қос ойыс. Жазық ойыс. Жазық ойыс. Мұнда дөңес, бірақ ортасы бәрібір жұқа. Дөңес ойыс. Дөңес ойыс. Мысалы, очки жасағанда, көзілдір жасағанда көбінесе осы дөңес ойыс линзалар пайдаланады. Енді ойыс линзаның шартты белгісі бізде мынандай. Түзу сызып, мына түзу сызып удобно біз үшін. Мынау екеуін стрелкалар дейміз, не дейміз. Мынау ортасы жұқа екенін білдіріп тұр. Мынау ортасы мысалы қалың екенін білдіріп тұр. Так, енді ары қарай осы линзалардың қасиеттерін, олардан сәулелер қалай өтеді, соларды зерттейік. Дөңес линзаны алайық. Дөңес линза. Осы дөңес линзаның дәл ортасын біз оптикалық центрі деп атайды екенбіз. Және де осы екі линзаның екі төбелерінің қиылысқан жерінден алынған сызықтан перпендикуляр жүргізетін болсақ, осы перпендикулярның атын біз бас оптикалық ось деп айтамыз. Осыны линзаға перпендикуляр өткен, және линзаның дәл ортасынан өткен осьті бас оптикалық ось деп айтамыз. Бас оптикалық осьтың бір қасиеті, егер сәуле бас оптикалық ось арқылы өтсе, ол шайқасынбай тіке өтеді. Жалпы кез келген сәуле ол тек қана былай қарай өтпесін, мысалы, былай қарай келе жатқан сәуледе линзаның оптикалық центр арқылы өтетін болса, олар да бағытын өзгертпей түзу өтіп кетеді екен. Енді мына сәулелерді қарастырайық. Мысалы, былай бір сәуле келе жатсын, былай екінші, үшінші мынау бас оптикалық осьтің бойымен келе жатсын, төртінші сәуле былай келе жатсын. Егер осы төрт сәуле линзаға қарай бағытталып, бәрі біріне параллель бағытталған, мысалы, үшінші сәулеміз дәл бас оптикалық осьтің бойымен келе жатыр. Линзадан өткен кезде, линза бізде мөлдір дене, шыны мысалы, шыны салған. Мына жақтың бәрі бізде ауа, сәуле ауадан суға өткен кезде бағытын өзгертеді, сол сияқты ауадан шыны өткен кезде бағытын өзгертеді. Сөйтіп тағы мына сәулелер былай қарай қозғала бастайды. Мына сәуле былай келеді да, былай қарай сынып өтеді. Екінші сәуле былай қарай өтсін, мысалы. Үшінші сәуле бағытын өзгертпей тіке өтіп кете береді. Төртінші сәуле сынып былай қарай өтсін. Егер байқасақ, осы төрт сәуленің барлығы бір нүкте арқылы өтіп бара жатыр екен. Осы нүктенің атын, осы былайша айтқанда төрт сәуленің де жиналып өткен нүктесінің атын біз фокус нүктесі деп атайды екенбіз. Линзаның фокус нүктесі. Және линзаның фокус ара қашықтығы деген сөз, осы нүктеден мына линзаға дейінгі ара қашықтық, мына ара қашықтықты айтады екенбіз. Линзаның екі фокус ара қашықтығы болады, біреуі мына бетте, екіншісі дәл сондай ара қашықтықта мына жерде орналасады екен. Линзада екі фокус ара қашықтығы болады. Егер параллель сәуле былай қарай өткен болса, олар мына фокуста жиналып ары қарай өтіп кете береді екен. Сосын әрқайсысы әрбір жаққа өзінің келе жатқан бағытына өтіп кете береді екен. Сол үшін дөңес линзаның атын біз жинағыш линза деп айтады екенбіз. Жинағыш. Себебі ол параллель өткен сәулелерді бір нүктеден жинап өткізеді екен. Дөңес линзаны сол үшін біз жинағыш деп атайды екенбіз. Ал енді келесі бізде ойыс линза. Ойыс. Одан да параллель сәулелер өткізейік. Бас оптикалық ойыс арқылы тағы біреу келе жатсын. Мысалы, мына жерден тағы одан да төрт сәуле өтсін. Енді бүйтеміз. Ойыс линза арқылы өткен сәулелер сынып өткен кезде әрқайсысы шашырап өтеді екен, бір-бірінен алыс бағытта. Мысалы, мынадан былай қарай өтсін. Так, енді былай алайын. Екінші сәуле былай. Бас оптикалық ось арқылы келе жатқан сәуле ешқайда бұрылмайды, бағытын өзгертпей тіке өтіп кете береді. Мысалы, бізде бас оптикалық ось деп белгілесек. Төртінші сәуле бізде былай қарай. Сонда
келе жатқан төрт сәуле төрт жаққа қарай кетті. Олар шашырап жатыр. Мыналар жиналып жатқан, мыналар шашырап жатыр. Сол үшін ойыс линзаны біз шашыратқыш деп атайды екенбіз. Мынау бізде шашыратқыш деп аталады екен. Енді олар қалай солай шашыра салмайды. Егер осы шашырап кеткен сәулелерді қайтадан артқа қарай созатын болса, олар барлығы бір нүктеден жиналады екен. Міне, шашырап келді, мына артқа созсақ қайта өзіне келеді. Барлығы мысалы мына нүктеде жиналды. Сәулелердің өзі емес, олардың созындылары жиналды. Осы нүктенің атын біз фокус нүктесі деп айтамыз. Шашырас линзада фокус нүктесі екі жақ бетінде де тұру керек. Екінші фокусымыз мысалы мына жерде. Бірақ шашыратқыш линзаның фокусын біз жалған фокус деп атайды екенбіз. Себебі ол фокустан сәуленің өзі өтпейді, мына жинағыш құсап, олардың созындылары өткендіктен шашыратқыш линзаның фокусын біз жалған фокус деп айтамыз. Сонда жинағыш линзаның фокусын біз шын фокус деп атайды екенбіз. Енді ары қарай осы линзалардан кескін алу. Бірінші жинағыш линзадан кескін алып көрейік. Бас оптикалық ойысты бірінші сызып алайық. Мұнда линзаны сызамыз. Енді кескін, мысалы, сендер дәптерлеріңе сызған кезде, мысалы, оботқа барардың алдында, оботада отырған кезде бізге А4 парақ береді, мысалы. Менің тақтам сияқты, мен тақтаға сызған кезде түп-түзу салмауы мүмкін. Қандай да бір түзу сызып келе жатып, кішкене қисайып кетуі мүмкін. Не болмаса, сәл 90 градуспен орналаспай басқаша кетіп қалуы мүмкін. Сол үшін тор көз дәптерге әбден тренировка жасау керек, сызып. Ол үшін былай жасау керек. Тор көз дәптерге мысалы линейкалердің болмаса да бас оптикалық сызып қоямыз. Бір сызықтың бойымен. Линзаны сызған кезде жалпы 6 клетка болатын сызғанда. Былай қарай 3 клетка, былай қарай 3 клетка. Және де линзаның бірден фокус нүктесін сызып қоямыз, оны 2 клетка жерге сызсақ дұрыс. Мен мысалы маркердің бойында жерді алып отырмын. Мынау бізде фокус нүктеміз. Сонда мына жерден де бір фокус нүкте ала саламыз. Мынау бізде фокус нүктеміз. Енді тағы да осы фокус нүктеден 2 есе алыс орналасқан арақашықты біз 2 еселенген фокус деп алайық. 2F. Бірақ ол 2F-тің ешқандай мағынасы жоқ, әшейін ол арақашықтың өзі. Мына жерден сол 2F-ті белгілеп алайық. Бұл үшін ең маңызды нәрсе фокустың өзі. Енді нәрсені кез келген жерге қояйық. Мысалы, біраз алыс жерге қойып қояйық. Линзадан алыс жерге қойып қояйық. Мынау бізде нәрсе, мысалы стрелка, мынандай стрелка. Осыдан кескінді қалай аламыз? Одан кескін алу деген сөз, мысалы линзаның алдында бір зат тұр. Біз сол линзадан мына бетіне топ бетіне қарайсақ, ол затты, мысалы мынау линза менің қолымда тұр, менің қолым линза. Ар жақта тұрған затты бетіне қарайсам, ол маған бірден анық көрмеуі мүмкін. Болдырап тұруы мүмкін. Мен егер кішкене жақындап қарасам, не болса кішкене алыстап қарасам, әйтеуір бір нүктеде мен оны қандай да арақасы тұрған кезде анық көре алады екен. Демек, линзадан кескін алу деген сөз, мына заттың анық кескіні қай жерде көрінеді, соны анықтау деген сөз екен. Оны анықтау үшін бізге бар жоғы 2 сәуленің өту жолын қарастырсақ жетіп жатыр. Мысалы, бірінші сәуле, мынау стрелкадан бастап аламыз. Мына стрелканың төбесі, осыдан 2 сәуле жүргіземіз. Енді мына нәрсенің табаны бас оптикалық осының бойында жатқандықтан, осы жердегі бір жерде табан тұрады. Енді мына жақтан бірінші сәулені бас оптикалық осыға параллель алып келеміз. Сөйтеміздағыны бас оптикалық осыға параллель келген сәуле линзадан өткен кезде қайдан өту керек? Міндетті түрде фокус арқылы өту керек. Фокуста жиналып өткен тұғын жаңағы мысалда. Фокус арқылы өтеді. Ал екінші сәуле бірден линзаның оптикалық центр арқылы өту керек. Линзаның оптикалық центр арқылы өткен сәуле, ол бағытын өзгертпейді дедік. Демек, тіке өтіп кетеді екен былай қарай. Екеуі мына нүктеде қиылыстар. Негізі, мына сурет кішкене қате сызылуы мүмкін, қиысылуы мүмкін. Негізі бұл 2F-қа дейін сызылу керек.
егер ровностьса. Сонда сендер клеткаға сызған кезде мынандай нәрсені жасау керексіңдер. Мына жер 2 клетка жер, мына жер 2 клетка жер, мына жерден өздерің білесіңдер қай жерді таңдаған. Мысалы 2 мысалы 7 клетка жер жасайық. Сонда мына сәуле тіке келеді дағыны фокус арқылы өткен кезде мына жер 2 клетка және тоқтаңдар. Нәрсенің биіктігінде 2 клетка сызып алған дұрыс. Мына жерде 2 клетка болса, сонда мына жер 2 клетка, мына жер 2 клетка, былай айтқанда бізде шаршы шығады мынандай ұзындығы 2 клетка жер. Сонда мына диагональдің бойымен қуалап сызып кете бересіңдер мына сәулені. Екінші сәуле былай болады. Сонда мына жер 2 клетка болса, мына жағы мысалы айтқанда 7 клетка болса, мына жақтан да 2 клетка төмен, 7 клетка былай қарай сызып аласыздар. Мына сәуле сол жерден өту керек болады. Солай сызған біз үшін ыңғайлы болады. Сол кезде бұл сәуле жауымен мына жерлерде жауылу керек. Енді кескін ала берейік, мейлі еш нәрсе болмас. Енді ары қарай кескінге анықтама беру керек. Бұл кескін қандай? Ең бірінші анықтама, бұл кескін шын ба әлде жалған ба деген сұрақ болады. Шын немесе жалған. Шын немесе жалған, оны қалай анықтаймыз? Егер мына екі сәуле шыққаннан кейін бір-бірімен жолығатын болса, мына линзадан өткеннен кейін, линза сынып өткеннен кейін екеуі бір-бірімен жолығатын болса, онда бұл кескінді біз шын деп айтамыз. Екеуі бір-бірімен жолықты, демек біздің мына кескін шын деп шынын асырып қояйық. Мына кескін бізде шын. Одан кейін тура ма төңкерілген ба деген сұрақ болады. Тура немесе төңкерілген. Енді қараймыз. Мысалы, біздің мынау маркер, стрелка жоғары қарап тұр қазір. Нәрсенің өзі жоғары қарап тұр. Оның кескіні бізде төмен қарап тұр. Демек, бұл төңкерілген кескін екен. Егер жинағыш линзадан шын кескін алатын болса, ол міндетті негізі төңкерілген болып шығу керек. Үшінші, үлкейтілген ба, әлде кішірейтілген ба деген сұрақ болады. Үлкейтілген немесе кішірейтілген. Енді оны қалай анықтаймыз? Мысалы, нәрсенің биіктігін H деген әріппен белесек, шыққан кескіннің биіктігін кішкентай үлкен кішкентай H-пен нәрсені өзін біледі. Кескінді демек үлкен H-пен белейік, үлкен H-пен кескіннің биіктігін белейік. Енді кескіннің биіктігі нәрсенің биіктігінен үлкен болса, ол үлкейтілген кескін болады. Егер кескіннің биіктігі нәрсенің биіктігінен кішкентай болса, демек ол кішірейтілген болады. Мен жағдайымда мынау кішірейтілген кескін алыну керек. Сол үшін бұл кескін кішірейтілген. Сонда кескінге анықтама, бұл кескініміз бізде шын, төңкерілген және кішірейтілген деп айтуымыз керек. Жалпы былай, егер нәрсе мына жинақшыда неғұрлым алыс орналасқан сайын, соғұрлым кіші бола береді. Және төңкерілген шын бола береді. Ал енді бұл нәрсе жайлап линзаға қарай жақындаған сайын, оның кескіні жайлап үлкейе бастайды. Үлкейіп келетіні дәл екі еселенген фокусқа келгеннен бастап, кескіні де екі еселенген фокуста пайда болады да, екеуінің кескіндері өз өлшемімен бірдей болып шығады. Нәрсе қандай болса, екі еселенген фокуста кескін пайда болады, ол да дәл сондай өлшемде пайда болады. Бұл кезде кескін өзгермеген болады. Егер нәрсе екі еселенген фокус пен фокустың арасына келген болса, мына жерде тұрған болса, онда біздің кескініміз үлкейтілген болады. Ары қарай бұл, мысалы, мына жерге сызатын болсақ, былай келеді, екіншіміз уже былай қарай шығады, сол кезде екеуі мына жерлерде жолығады. Демек, үлкейтілген кескін пайда болады екен дейміз. Егер біздің нәрсеміз дәл фокустың үстіне келіп тұратын болса, былай келген сәуле мен былай өткен сәуле екеуі бір-біріне параллель өтеді дағыны, кескініміз бізде алынбайды екен. Дәл фокус үстінде тұрған нәрсенің біз ешқандай кескінін көре алмаймыз. Кескін жоқ деп айтамыз. Егер біздің нәрсе фокусқа дейін орналасса, онда одан жалған кескін аламыз, соны сызып көрейік енді. Ас оптикалық ось. Жинағыш линзамыз 3 клетка
мына жақта екі керекті жерде фокусымыз. Так, фокусымыз. Так, фокусымыз. Нәрсе фокусқа дейін орналассын. Так, былай сызып қояйық. Нәрсені кішкене кішірек қылып сыздым. Негізінде рекілетіп сыза берсеңдер болады. Әйтпесе менде қазір жақта сыймай қалуы мүмкін. Так, бірінші сәуле бас оптикалық оське параллель келеді дағыны линзадан сынған кезде ол фокус арқылы өтеді. Екінші сәуле оптикалық центр арқылы өту керек. Так, кішкене қисайып кетті. Так, міне. Қарасақ, екі сәуле линзадан сынып өткеннен кейін екеуі бір-бірінен алыстап бара жатыр. Екеуі бір-бірімен қиылыса алмайды. Бізге кескін алу үшін екі сәуленің бір-бірімен қиылысқаны керек. Сол үшін екеуін қиылыстыра алмағандықтан екеуін артқа қарай созамыз. Демек, созындыларын аламыз. Мына сәулені артқа қарай созамыз. Мынаны да артқа қарай созамыз. Так, екеуі созындылары екеуінің мына жерде жолықты дейік. Осы жерде мына нәрсенің кескіні алынады. Мына нәрсенің өзі, мына оның кескіні. Енді осы кескінге анықтама береміз. Бұл кескін шын ба, жалған ба деген сұрақ. Бұл кескін бізде жалған. Себебі мына нәрсенің екі сәулесі бірімен жолыққан жоқ, олардың созындылары бір-бірімен жолықты. Сол үшін бұның аты жалған кескіннің аты. Үлкейтілген ба, кішірейтілген ба деген сұрақ болса, үлкейтілген. Нәрсенің өзі мынандай, оның кескін мынандай. Үлкейтілген. Үлкейтілген. Тура ма, төңкерілген ба деген сұрақ болса, ол тура. Нәрсе өзі былай жоғарырақ тұр, кескін де жоғарырақ тұр. Демек, бұл бізде тура кескін деп аталады. Сонда жинағыш линзадан тура кескін алынады, егер ол фокусқа дейін орналасса. Бірақ кескініміз бізде жалған болады. Сонда фокусқа дейін орналасса жинағыш линзада біздің кескін жалған болады екен. Енді ары қарай шашыратқыш линзадан кескін алып көрейік. Бас оптикалық ось. Мынау бізде шашыратқыш линза. Кейде есептерде просто линзаның суретін бере салу мүмкін. Мына тұрған жерлеріне қарайсыңдар. Мынау бізде шашыратқыш. Ал егер бұлай тұрса, онда ол жинағыш. Так, фокус аралығын беріп қойып, мына фокус. Нәрсені кез келген жерге қоя берсек болады. Мына жерге қойып қойдық. Жалпы шашыратқыш линзадан тек қана бір ғана кескін алуға болады. Соны аламыз. Бірінші сәуле бас оптикалық оське параллель келеді дағыны шашыратқыш линза ол шашыратады. Шашырап ары кетеді. Егер ол шашырап кеткен сәулені артқа қарай созатын болса, ол міндетті түрде мына фокус арқылы өту керек. Сол үшін былай қарай. Мына сәуле келеді, былай қарай шашырап кетеді дейміз. Екінші сәуле линзаның оптикалық центр арқылы өту керек. Шашыратқыш болсын, жинағыш болсын, оптикалық центр арқылы өткен сәуле ешқайда сынбай тіке өтіп кетеді. Енді екі сәуле алынды, бірақ екі сәуле бір-бірімен қиылысқан жоқ. Демек, олардан кескіні осыларды қиылыстыру керек. Демек, оларды қайтадан артқа қарай созамыз. Мынаны былай, мынаны былай. Мынаны артқа қарай созған кезде ол міндетті түрде фокус арқылы өтетіндей болу керек. Енді екі созынды мына жерде қиылыста. Осы жерде мына нәрсенің кескіні. Нәрсенің кескіні мынау. Мынандай кескін алынды. Кескін анықтама береміз. Бұл бізде жалған. Жалған. Кішірейтілген. Және тура. Жалған. Себебі екі сәуленің созындыларынан пайда болған кескін. Кішірейтілген. Нәрсенің биіктігі мынандай, кескін мынандай. Кішірейтілген кескін. Және тура. Екеуі де жалған. Шашыратқыш линзадан осындай жалғыз бір кескін алуға болады екен. Енді ары қарай жұқа линзаның формуласы. Так,
енді көбінесе есеп шығарғанда жинағыш линзаға мысалдар көп келеді, сол үшін бір жинағыш линза қайтадан сызып қоя салайын. Мына жинағыш линза, мынау бізде фокус нәрсе мына жерде тұр. Так, мына нәрсенің линзаға дейінгі ара қашықтығын біз D деген әріппен белгілейді екенбіз. Мысалы, дәл түбіне жазып қоя салайын, енді ешнәрсе емес. Мына нәрсенің тұрған жерінен линзаға дейінгі ара қашықтығы біз D деген әріппен белгілейміз. Мына фокус пен линзаның ара қашықтығы үлкен әріппен белгілеп қоямыз. Так, үлкен әріп, так, әдемі жазып қояйық. Енді кескін алу керек. Так, параллель береміз, фокус арқылы өткіземіз. Екіншісін бірден оптикалық циркон өтсеңіз, мына сәуле кішкене төмендеп өту керек. Мына жерде қиылыса салды, мына жақта кескін пайда болды. Мынау нәрсеміз, мынау бізде кескін ара қашықтығын біз кішкентай F деген әріппен белгілейміз. Фокус ара қашықтығы үлкен F, кескіннің кішкентай F-пен белгілейміз. Мына кескіннің тұрған жері мен линзаның тұрған ара қашықтығын біз кескін ара қашықтығы деп атайды екенбіз. Енді осы нәрсенің тұрған жері, кескіннің тұрған жері және фокус ара қашықтығы осы үшеуінің арасындағы байланысты мына формулямен атаймыз. Бір бөлінген фокус тең болады бір бөлінген D қосу бір бөлінген кішкентай F. Мына формула бізде жұқа линзаның формуласы деп аталады. Бұл формула тағы да бір жағынан жинағыш линза үшін арналған. Егер біздің линза шашыратыс болса, бұл формула кішкене қате болып қалады. Так, жинағыш линзада мынау фокустың алды міндетті түрде плюс болу керек. Себебі өткен сәулелер, бас оптикалық осыға параллель өткен сәулелер міндетті түрде осы фокусына өтеді. Сосын мына фокус бізде шын фокус. Нәрсенің өзі плюс, өзі оң болып тұр. Бірақ кескініміз бізде жалған, бұл жерде кескін шын. Сосын кескінде алды плюс қазір. Жалған болатын жағдай қай кезде? Жалған болатын жағдай фокусқа дейін орналасса. Егер біздің алған кескін, мынау кескін жалған болатын жағдай болса, мысалы нәрсе фокусқа дейін орналасып қалса, мына жерлерде орналасса, кескіннің алды минус болар еді. Қазір кескінімізде шын, фокусымызда шын, сол үшін бұл жердің бәрінде формула плюс. Егер біздің нәрсе фокусқа дейін орналасса, ол кезде ол формуланы былай жазатын. Бір бөлінген фокус тең болады бір бөлінген D минус бір бөлінген кішкентай F. Себебі кескін жалған болып шығатынын біз біліп тұрмыз. Нәрсе фокусқа дейін орналасса, мына нәрсе мына жерлерде орналасса, одан жалған кескін алды минус болады. Ал енді біз шашыратқыш линзаны алатын болсақ, мынау бізде фокус, нәрсені былай алып тағына былай сыза салайық. Мына сәуле былай келіп былай өтті дейік. Екінші сәуле бірден былай өтеді. Сонда екеуі мына жерде қиылысады. Мынау D, мынау кескін тұрған жер кішкентай F. Біздің шашыратқыш линза үшін формула минус бір бөлінген фокус болады, тең бір бөлінген D минус бір бөлінген кішкентай F болады. Мынау шашыратқыш линзаның формуласы. Мынау бәрі жұқа линзаның формуласы, бірақ мынау дөңес жинағыш линза үшін, мынау шашыратқыш линза үшін. Шашыратқыш линзаның фокусы да жалған, себебі мына фокустан өтіп жатқан жоқ, созындылар ғана мына фокустан өтіп жатыр, жалған фокус. Нәрсе әрқашан плюс, кескініміз де бізде жалған, сол үшін кескінде алды минус. Шашыратқыш линза деп есепте айтатын болса, формула мынау. Жинағыш линза деп айтатын болса, формула мынау. Егер біздің нәрсеміз фокусқа дейін орналасып қалып, біз шатасып мына формулаға салмай, мына формуламен шығарып қойған болсақ та, бәрібір мына F-мыз бізде жауабы минус таңбасымен шығады. Мысалы, минус 20 сантиметр деген ұсап шығуы мүмкін. Ол минустың себебі кескін жалған дегенді білдіреді екен. Ал егер біз жалған екенін бірден біліп, мына формулаға салатын болсақ, кішкентай F-тен сразу, мысалы, 20 сантиметр деген сияқты бірден оң жауаппен шыққан болар еді. Енді ары қарай линзаның сызықтық ұлғайтуы деген нәрсе бар. Мысалы, мына нәрсе, мынау оның кескіні. Осы кескін нәрседен қанша есе үлкейтіліп тұр, соны көрсететін шаманы линзаның сызықтық ұлғайту дейміз, гамма әрпін белгілейміз. Оны қалай табамыз? Мына нәрсенің биіктігін кішкентай ашпен белгілесек, кескіннің биіктігін үлкен ашпен белгілесек, кескіннің биіктігін
нәрсенің биіктігіне бөліп көреміз. Егер кескін үлкенірек болса, демек үлкейтілген. Егер мына біздің суретте кескін кішкентай, демек қазір кішірейтілген болыпты. Сонда кескіннің биіктігін нәрсенің биіктігіне бөлсек, ол қанша есе ұлғайтылғаны шығады екен. Бірақ оны табудың тағы да екінші формуласы бар. Кескіннің тұрған ара қашықтығын нәрсенің тұрған ара қашықтығына бөлсек те, линзаның сызықтық ұлғайтуын табуға болады екен. Биіктікпен де табамыз, ара қашықтықпен табуға болады. Не болмаса пропорция қарастырып жүруге болады. F бөлінген D тең болады. Кескіннің ара қашықтығын бөлеміз. Кескіннің ара қашықтығын нәрсенің ара қашықтығын бөлеміз. Кескіннің биіктігін нәрсенің биіктігіне бөлеміз. Осылай пропорция қарастыруымызға болады. Енді тағы да не нәрсе қалып қоюы мүмкін бұл жерде айтылмай. Барлығы дерлік түгел айтылды. Тек қана ұлғайтуға байланысты есепте кейде былай береді. Мысалы, нәрсенің 4 есе ұлғайтылған кескін алынды деп айтып жатса, гамма бізде 4-ке тең бола салады. Мысалы, 4 есе ұлғайтылған деп айтып жатса, есепте мысалы 4 есе ұлғайтылған десе, оны гамма тең 4 дей саламыз. Ал егер 4 есе, мысалы, 5 дей салайықшы, мысалы, 5 есе енді кішірейтілген деген әңгіме айтса, мысалы, есепте кішірейтілген. Онда гамма тең 5-тен 1 деп аламыз. 4 есе ұлғайтылған деп атса, мысалы, гамма тең 4 дей саламыз, сонда F бөлінген D тең 4 бола салады. Ал егер 5 есе кішірейтілген кескін алынды деп айтып жатса, мыналар ұқсаған, онда гамма тең 1 бөлінген 5 тең F бөлінген D деп есеп шығарып кете береді екенбіз. Осымен енді линзалар тақырыбын аяқтасақ, ары қарай біз неге көшеміз? Лупаға көшейік. Лупа да линза сияқты нәрсе. Лупа дегеніміз қос дөңес, қалың қос дөңес былайша айтқанда линза. Лупаның қызметі өте кішкентай нәрселерді үлкейтіп көрсетуге мүмкіндік береді. Кішкентай нәрселерді. Енді лупаға байланысты мынандай сұрақтар келуі мүмкін. Лупа қанша есе ұлғайтылған кескін береді десе, лупаның ұлғайтуын гамманы қалай табамыз? Оны D нолевой бөлінген F. D нолевой дегеніміз бұл жерде көздің жақсы көру ара қашықтығы. Мысалы, көзі қалыпты адамның жақсы көру ара қашықтығы ол 25 сантиметр. Сонда біз лупаның фокус ара қашықтығын беріп қойса, мысалы, лупаның фокус ара қашықтығы 5 сантиметр. Көзі қалыпты көретін адам сол лупамен қандай да бір, мысалы, кітап оқыған кезде, бір әріптерді қарағанда, ол әріпті қанша жер үлкейтіп көрсетеді деп жатса, 25-ті сол 5 сантиметрге бөле саламыз. 5 есе үлкейтіп көреді дей саламыз. Бұл бізде лупамыз. Мынау лупа үшін. Лупа үшін деп жазып қояйық. Гамманың формуласы. Бірақ көзі минус адамдарда болады, мысалы, минус очки тағатын, олар очкисіз қараған кезде 25 сантиметр қашықтан дұрыс көрмеуі мүмкін, мысалы 15 сантиметр қашықтан дұрыс көруі мүмкін. Ондай адамдар үшін лупаның жақсы үлкейтіп көрсетуін, мысалы 15 сантиметр бөлінген 5 саламыз. Егер фокус аралық 5 сантиметр болса. Мысалы 3 есе үлкейтіп көретін оладың өзіміз. Енді ары қарай келесі айналар деген тақырыпқа көшейік. Айнаның бізде екі түрі болады. Жазық айна және қисық айналар. Жазық айна дегеніміз теп-тегіс, оның фокус аралығы шексіздікке ұмтылған айнаны айтады екенбіз. Жазық айнаға байланысты есептер қалай берілуі мүмкін? Мысалы, мынау бізде жазық айнамыз. Мына жерде біз қандай да бір
нүктені қоятын болса жазық айнаға, оның кескіні осы айнадан дәл арғы бетінде, мысалы нәрсенің тұрған ара қашықтығы д болатын болса, кескіні де дәл сондай ара қашықтықта алынады екен. Міне бұл осы ара қашықтық бізде уже f деп айтсақ болады. Не үшін минус? Себебі айнадан, жазық айнадан міндетті түрде жалған кескін алады екен. Сол үшін f-тің алдына минус қойып қойды. Нәрсе айнадан қандай ара қашықтықта тұрса, кескін де айнадан сондай қашықтықта тұрады екен. Мысалы есепте мынандай былай деуі мүмкін. Нәрсе айнаға 1 метр секунд жылдамдықпен жақындап келе жатса, нәрсе кескініне қандай жылдамдықпен жақындайды десе, өзі 2 метр секунд. Нәрсе 1 метр секунд жылдамдықпен жақындап келе жатса, кескіні де 1 метр секунд жылдамдықпен жақындайды. Екеуі де бір-біріне 1 метр секунд жылдамдықпен жақындаса, демек екеуінің салыстырмалы жылдамдықтары 2 метр секунд болады. Сонда жазық айнадан тек қана жалған кескін алады екенбіз. Енді ары қарай екі жазық айнаны бір-бірімен қандай да бір бұрыш жасай орналастырып қойып, одан бірнеше кескіндер алуға болады екен. Мысалы, өзара параллель өзара перпендикуляр орналасқан, мысалы айна, мынау айнаның алды бөлігі, бір затты мына жерге қойып қояйық. Осының неше кескіні бар деген сұрақ болады. Нәрсе бұны тұр. Мұна айнаға қарасақ, мұна жақта өзінің бір кескінін көреміз. Мұна айнаға қарасақ, өзінің мұна жерде екінші кескінін көреміз. Және екі айнаның мұна жағына қарасақ, мұна беттен тағы да бір үшінші бір кескінін көретініміз. Егер екі айна бір-бірімен 90 градуспен орналасса, одан 3 кескін көрінеді екен. Егер осылай айналардың орналасқан бұрыштарын кішкене азайта беретін болсақ, одан алынатын кескіндер саны да арта береді екен. Жазық айналардан алынатын кескіндер санын мына формулада айтқанбыз. 360 градус бөлінген альфа минус 1 деген формулада айтқанбыз. Мысалы, екі айнада 90 градуспен орналасса, альфаны оны 90 градус қоямыз, 360-90-ға бөлеміз, 4 шығады, 4-тен 1 тапсаңыз 3 шығады. Демек, 3 кескін аламыз. 1, 2, 3 кескін. Егер екі айнаны бір-бірімен, мысалы, 60 градуспен орналастырып қоятын болсақ, ол кезде 360-ға бөлеміз, 6 шығады, 6-тан 5 кескін алады. Осылай жазық айналарды бір-бірімен қандай да бұрыш орналастырып, нәрсенің кескінін көбейтіп алуымызға болады екен. Енді ары қарай қисық айналар. Қисық айналардың бір түрі бізде сфералық айналар. Сол сфералық айналарға тоқталайық. Сфералық айнаның бізде екі түрі болады. Дөңес айна және ойыс айна. Бірінші ойыс айнадан бастайық. Мұны бізде ойыс айнамыз. Ойыс айнаның дәл ортасын бізде төбесі деп айтамыз. Осы төбесінен ойыс айнаның мұны бізде қандай да бір айнаның шеңбердің бір доғасы ретінде қарастырсақ, бұл шеңбердің бізде центрі болады. Мысалы, центрі мына 10 нүктесі болсын. Ойыс айнаның дәл ортасының төбесі дедік па, осы төбесі мен центрді қосатын осьтің атын біз бас оптикалық ось деп айтамыз. Енді мына ара қашықтық бізде мынау айнаның радиусы деп аталады. Мына центрінен мына ара қашықтық бізде радиус деп аталады. Енді бүйтеміз. Ойыс айнаның сырты. Егер параллель сәулелер түсіретін болса, осы айнаға параллель сәулелер түсіретін болса, бұлай, дәл мына жақтан, дәл бас оптикалық ось арқылы өтсін, бұлай сәулелер түссе, ол сәулелердің барлығы дәл мына радиустың дәл ортасы арқылы шағылып өтеді екен. Сәулелер келе жатыр, айнаға тиген екен, айнадан міндетті түрде шағылу керек. Шағылғанда да қандай бұрышпен түссе, дәл сондай бұрышпен шағылу керек болады. Мына айнаға ойша тұрғызған перпендикуляр как раз радиус болып есептеледі. Және де мына бұрыш қандай болса, шағылған бұрыш дәл сондай болады, ол мына дәл радиустың ортасы арқылы өтеді екен. Мына бізде кішкене қисайып кетті. Бас оптикалық ось арқылы келген сәуле шағылған қайтадан артқа қарай қайтады. Мынау да дәл радиустың жартысынан өтеді. Мынау да дәл радиустың жартысынан өтеді.
Демек ойыс айналар бізде параллель келген сәулелерді өзінің фокус нүктесіне жинайды екен. Сол үшін мына радиустың тең жартысын біз ойыс айнаның фокусы деп атайды екенбіз. Сонда ойыс айнаның фокусы қай жерде деп сұраса, осы айнаның радиусының жартысында деп атайды екенбіз. Мынау бізде фокустың формуласы. Енді ары қарай осы ойыс айнадан қандай кескіндер алады екен, соны қарастырып өтейік. Тақтан бөліштім. Мынау бізде төбесі, мынау бізде центрі бола берсін, о нүктесі. Мынау бізде фокусымыз болсын, радиустың дәл жартысы. Мынау айнаның сырты, мына жақ жылтыр беті айнаның іші. Осы жылтыр бетке шағылдырады нәрсені қай жерге қоямыз? Былай қоя салайық. Бұл нәрсе. Енді осы нәрсе мысалы қандай да бір жылтыр ойыс нәрсеге қараған болсақ, ар жақта біз өзіміздің бір түрімізді көреміз. Кейде төңкерілген, кейде тура, кейде үлкен, кейде кішкентай түрімізді көреміз. Сол қалай алынады екен кескін. Ол үшін екі сәуле жүргіземіз. Екі сәуле бар жоғы, тура жаңа линзалар сияқты. Тағы айтып кету керек, мына ойыс айна мен дөңес линзаның кескіндері бірдей болады. Тіпті олардың формулалары да бірдей. Қазір соны жазамыз. Бірінші сәуле бас оптикалық оське параллель алып келеміз дағыны айнадан шағылу керек артқары, шағылуына фокус арқылы өту керек. Параллель келеді, фокуспен өтеді. Екінші сәулені бірден фокус арқылы өткізе саламыз. Фокус арқылы өтпеген сәуле міндетті түрде бас оптикалық оське параллель өту керек. Енді осы шағылған екі сәуле бір-бірімен мына нүктеде қиылысты. Қиылысқан жерінде осы нәрсенің кескіні, нәрсенің д деген әріпін білсек тұрған арақашықтан, айнаның төбесінен нәрсенің тұрған арақашықтан біз д деген әріпін білеміз. Нәрсенің арақашықтығы осыны айтамыз. Кескінің тұрған жері мен айнаның төбесінің арақашықтығын біз кішкентай f әріпімен білеміз. Кескінің тұрған жері. Енді кескінге анықтама береміз. Бұл кескін шын ба әлде жалған ба деген сұрақ. Бұл кескін бізде шын. Шын кескін. Себебі шағылған екі сәуле бір-бірімен қиылысып тұр. Мына нүктеден шын кескін. Тура ма төңкерілген ба деген сұрақ. Демек бұл төңкерілген. Төңкерілген. Нәрсенің жоғары тұр, кескінің төмен қарап тұр. Үлкейтілген ба, кішірейтілген ба деген сұрақ. Енді қараймыз, кескінің биіктігін және нәрсенің биіктігін қараймыз. Кескінің биіктігі үлкен, нәрсенің биіктігінен. Сол үшін бұл бізде үлкейтілген кескін болып есептеледі. Тура жаңағы дөңес линзалар сияқты. Дөңес линзада екселенген фокустан ары тұрған кезде жалпы линзаны алыстырған сайын оның кескін кішкентай болады. Жақындап екселенген фокусқа келгеннен бастап кескін өз өлшемі бірдей болады. Екселенген фокустан да жақынырақ арақашықта тұрса, фокусқа дейін онда үлкейтілген болады. Фокуста кескін жоқ. Фокустан ары қарай орналасқан болса, фокус пен айнаның арасында болса, кескін бізде жалған болады деп қарастырып кете береміз. Енді осы нәрсенің тұрған жері, фокус және кескін арақашықтығы үшеуінің арасындағы байланыс, оны мына формамен атаймыз. Бір бөлінген фокус тең бір бөлінген д қосу бір бөлінген кішкентай f. Мынау бізде ойыс айна үшін формула. Фокусты біз айнаның радиус арқылы табуымызға болады. Фокус тең болады, радиус бөлінген 2. Егер қисықтық радиусы осындай болатын жаңағы айна деп жатса, сол радиусын 2 бөліп фокусын тауып аламыз, ары қарай кескін арақашықтығын тауып кете берсек болады екен. Енді ары қарай фокусқа дейін орналасып қалса, нәрсе одан кескінді қалай алу керек, соны тауып көрейік. Фокустан былай қарай орналасқан кескіннің бәрін дөңеске тауып береміз, параллель өткіземіз, фокус арқылы өткіземіз. Фокус арқылы өтсеңіз, параллель өткіземіз. Екеуінің қиылысқан жерде кескін алсаңыз бітті. Ал енді фокусқа дейін тұрып қалса не болады? Айнамыз төбесі арқылы өтті.
мынау бізде O нүктеміз, мынау бізде фокусымыз, нәрсе мына жерде тұр. Нәрсеміз мына жерде тұр. Кескін аламыз. Бірінші сәуле бас оптикалық оське параллель келеді дағыны фокус арқылы шағылады. Екінші сәулеміз бірден фокус арқылы өту керек. Фокус арқылы келеді, артқа қарай кетіп қалды мына сәулеміз. Енді ол айнаға бару керек. Сол үшін оны артқа қарай созамыз. Міне артқа қарай созып айнаға келді. Созынды енді айнаға түскеннен кейін фокус арқылы келіп тұр ғой. Сол үшін бас оптикалық оське параллель былай қарай кету керек. Міне бір шағылған сәуле мынау, екінші шағылған сәуле бізде мынау. Екеуі бір-бірімен қиылысып тұрған жоқ. Сол үшін екеуін артқа қарай созамыз. Мынаны демек былай қарай созамыз. Мына сәулені біз былай қарай созамыз. Екеуі мына жерлерде қиылысты. Осы жерде кескін пайда болды. Кескін тұрған арқасында F деген әріпті беріп қойыңыз. Нәрсені тұрған жер минутта. Енді кескінге анықтау береміз. Бұл кескін жалған, себебі созындылардан пайда болып тұр. Үлкейтілген, кескін үлкен нәрсеге қарағанда. Және де тура болып тұр. Енді ары қарай дөңес айналардан қалай кескін алуымыз керек. Тоқтаңдар. Кескін жалған, мысалы, нәрсе фокусқа дейін орналасқан болса, оның формуласын байсаңыз 1 бөлінген фокус тең 1 бөлінген D минус 1 бөлінген F өйткені кескін бізде жалған. Енді ары қарай дөңес айнадан кескін алып көрейік. Дөңес айна. Дәл ортасы төбесі. Мына жер центрі бола қойсын. Мына жер демек фокусы, дәл радиустың ортасы. Нәрсені кез келген жерге қоя береміз. Мына нәрсе. Дөңес айнамен жаңағы шашыратқыш линзаның кескіндері бірдей болады. Формулалар да бірдей. Енді дөңес айнадан кескін алу үшін не істеу керек? Ол үшін тағы да бір екі сәулені жақтау керек. Жаңағы ойыс айнадарда емес, бұныкі сәл басқашалау. Бірінші сәулені бүйтейік. Айнаға қалай түссе, дәл солай артқа шағылдыратындай түсіруіміз керек. Ол үшін біз мына төбеден шыққан сәулені дәл центріне қарай бағыттауымыз керек. Мынау қисық дөңес айнаның центріне қарай бағыттаймыз. Міне. Түзу деп ойлайық. Мына жерін өшіре салайық. Қалай келсе, дәл солай артқа қарай шағылады осы жерде. Екіншісі, бас оптикалық оське параллель алып келеміз дағыны, былай келген сәуле ары қарай шағылу керек. Шағылғанда да осы шағылған сәулені артқа қарай созсақ, фокус арқылы өтетіндей болу керек екен. Келді, айнадан шағылды, ары қарай кетті. Егер осы сәулені ойша артқа қарай созсақ, міндетті түрде мына фокус арқылы өтеді екен. Енді бірінші шағылған сәуле мынау, екінші шағылған сәуле мынау, екеуі бір-бірімен қиылысып жатқан жоқ. Кескін алу үшін оларды біз артқа қарай созамыз. Сол кезде мына артқа қарай созған кезде мына жерде екеуі қиылысады. Осы қиылысқан жерде бізде кескін пайда болады. Кескін арқасын F деп қойық. Нәрсемді кескінге анықтау береміз. Жалған, кішірейтілген және тура. Нәрсе тура тұр, кескінде тура тұр. Жалған себебі екеуі созындыларынан, екі сәуленің созындыларынан пайда болып тұр. Бітті. Енді осының формуласы 1 бөлінген фокус алды минус, себебі мына фокус бізде жалған. Себебі сәулелер, шағылған сәуле, мына фокус арқылы өтіп жатқан жоқ. Осы шағылған сәулелердің созындылары фокустан өтіп жатыр. Сол үшін мына фокуста бізде жалған деп аталады. Жалған дегенді кейде жорамал деп айтады. Фокусы жорамал, кескіні жорамал деп мүмкін. 1 бөлінген F тең болады 1 бөлінген D. Кескінімізде жалған болғандықтан минус 1 бөлінген кішкентай F. Мына бізде дөңес айнаның формуласы. Оның ұлғайтуының да формуласы тура линзалармен бірдей. Гамма тең F бөлінген D. Немесе гамма тең кескіннің биіктігін
нәрсенің биіктігіне бөле береді екенбіз. Бітті. Ал осымен сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.